Қымбатты көрермен, хабарымызды әрмен қарай жалғастырайық. Бүгін біздің студиямызға келіп шайғасқан арнайы қонағымыз да бар. Бүгін бізде қонақта жаңағы Шығыс Қазақстан облыстық музейінің, сәулет этнографиялық музейінің жаңағы директорының ғылыми жұмыс жөніндегі орынбасары бүгін қонаққа келіп отыр. Гүлжан Қашауқызы, қош келдіңіз. Таңғы көңіліңіз қалай? Қайырлы күн, Алтай телеканалының көрермендері. Таң атпай сіздермен бірге өзіміздің жаңалықтарымызбен, шараларымызбен бөлісу үшін келіп отырмыз. Балықтарыңызға күн сәттілігімен болсын. Енді өзіміздің жаңалықтарымызбен бөлісуге келіп отырмыз деп айтып қалдыңыз. Жақында ғана сіздердің музейдің жалпы 55 жылдық мерейтойы аталып өтілген екен. Осы 55 жылдағы жеткен жетістіктер туралы бір атап өтсеңіз. Жалпы тарихынан бастайықшы, музейдің құрылу тарихынан бастайық. Рахмет. Я расмен біздің музей қорымыздың құрылғанына биылғы жылдың 42 айында 55 жыл толады. Музей ұзақ үлкен тарихи жолдан өтіп шықты деп атауға болады. 1968 жылы Риддер қаласының маңындағы Бутакова ауылындағы орта мектептің қабырғасында мектеп музейі болып құрылған болатынды. Одан кейін халықтық музей болды. Риддер қазіргі Риддер кезіндегі Лениногор тарихи өлкетану музейінің филиалы болды. Одан кейін Өскемен қаласына көшіп келіп, этнографиялық музей дәрежесіне көшті. 2005 жылы көп салалы музей қорық дәрежесін алды. Осы музейдің негізін қалаған Өскемен қаласының құрметті азаматы, мәдениет саласының еңбек сіңірген қызметкері Николай Алексеевич Зайцев. Музей қорығымыздың 55 жылдығына арналған үлкен іс-шарада қаламыздың әкімі Жақсылық Омар мырза осы Николай Алексеевичтің музей саласына сіңірген еңбегі жайында үлкен мән беріп, жылы лебізін білдіріп кетті. Енді 55 жылдықтың қарсаңында бірнеше іс-шаралар қолға алынып, орындалды деп жатыр. Жақында ғана осы музей күніне орай сол шаралар туралы айтып берсеңіз. Өздеріңіз білесіздер, 18 мамыр халықаралық музейлер күні. Осы халықаралық музейлер күніне орай әлемнің көптеген музейлерінде музей түні акциясы қолға алынады. Ол Батыс Еуропа елдерінде ең алғаш рет осы акция жүзеге асқан болатында 2000 жылдардың басынан бастап біздің Қазақстан елімізде қолға алынған. 2011 жылы музей түні акциясы алғаш рет Өскемен қаласында ұйымдастырылған. Осы биылғы жылғы музей түні акциясы музей қорығымыздың 55 жылдығына арналды. 55 жыл достардың ортасында деп аталатын үлкен мерекелік шара өтті. Мерекелік шара музей қорықтың екі ғимаратында, атап айтқанда Максим Горький көшесі 57 көшесінде орналасқан Қазақ этнографиясы бөлімінде, одан кейін Қасым Қайсенов көшесі 67 біз Қазақстан халқымыз атты экспозициясында. Одан кейін біздің музей қорымыздың қарамағында бірнеше парктер бар, саябақтар. Соның бірі Қасым Қайсенов атындағы этнобақтың орталық алаңында мерекелік үлкен концерт болды. Ол мерекелік үлкен концертке құрметті қонақтарымыз қатысты. Солардың бірнешеуін атап өтетін болсақ, Астана қаласындағы үнді мәдени орталығының директоры Санджай Веди мырза, одан кейін Өскемен қаласының әкімі Жақсылық Омар мырза, одан кейін облыстық мәдениет басқармасының қызметкерлері келіп, арнайы құттықтап кетті. Ерекше атап өткім келеді, біз Риддер қаласында маңында өзіміздің негізімізді қаладық қой. Сондықтан біздің музей қорығымыздың мерейтойымен құттықтап, Риддер тарихи өлкетану музейінің директоры келіп кетті. Енді мерекелік шараға жайында айтып беретін болсам, осы орталық алаңда этномәдени орталықтардың концерті, жергілікті ақын әншілердің мерекелік концерті ұйымдастырылды. Одан кейін осы этнобақтың бірнеше алаңында мерекелік іс-шаралар өтті. Атап өтетін болсақ, біздің этнобақтың ішінде Ашық аспан астындағы сәулет және тұрмыс музейі бар. Міне сол музейде қазақ ақын жазушыларының көрме павильондары бар бірнеше. Соның алдында біздің жерлесіміз осы қара сөзбен Алтайдың табиғатының әсемдігін жырлаған, биыл туғанына
80 жыл толып отырған Алтайдың ақиық жазушысы Оралхан Бөкейдің 80 жылдығына арналған үлкен шара өтті. Алтайдың ақиығы деп аталды. Оған Өскемен қаласындағы Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан университетінің жанындағы Шабыт студенттер театрының әртістері келіп қатысты. Олар Оралхан Бөкейдің шығармаларын желісі бойынша үзінділер оқып, көркемделген театрландырылған қойылымдар қойды. Одан кейін Жұлдыз көркем сурет мектебінің оқушылары Оралхан Бөкейдің шығармаларын желісі бойынша суреттер салып, пленер жұмысын өткізді. Одан кейін сол Ашық аспан астындағы музейінде Маралшының қонысы бар. Сол Маралшының қонысында бас діңке атты орыс фольклорлық этнографиялық ансамблі бар. Сол ансамбльдің мүшелері орыс фольклорының әндерін орындады. Одан кейін сол жерде орыстың ұлттық дастарханы ұсынылса, енді қазақ ауылында қазақтың ұлттық тағамдары ұсынылды. Бұл жерде біздің музей қорығымыздың қарамағында Ақбауыр тарихи археологиялық кешені бар. Сол кешенің жанындағы қожалықтың өкілдері келіп, қазақтың ұлттық тағамдарынан дәм татқызуға мүмкіндік берді. Бұл атап айтсақ, қымыз, құрт, май, одан кейін қазақтың үлкен асы бұл бауырсақ ұсынылды. Енді сондай-ақ сол кешеннің ішінде үнді мәдени орталығының директоры Санжай Вендев Мырзаның қатысуымен қазақта мысалы Абай десек, орыс халқы Пушкин десе үлкен ақын, үнді халқында бүкіл әлемге танымал үндінің ақыны Тагордың ескерткіші бар. Сол ескерткішке гүл қою рәсімі өткізілді. Кешкісін ескерткіштің алдында үнді халық биінен мастер-класс шеберлік сағаты өткізілді. Одан кейін біздің музей қорығымыздың жанында Шығыс Қазақстан қолөнершілер одағы бар. Сол қолөнершілер одағының қатысушылары біздің өлкеміздің қолөнерін дәріптейтін үлкен шеберлік дәрістерін одан кейін жәрмеңкесін ұйымдастырды. Енді біздің музей қорығымыздың тағы бір ғимараты Алтай деп атайтынымыз өзіміз Максим Горький көшесі бойындағы 59 мекенжайында орналасқан. Міне ол жерде қазақ этнографиясына арналған зал бар. Бұнда бірнеше шаралар өтті. Ереше атап өтетініміз бұл жаңғыру деп аталатын суретшілердің бірлестігі бар. Сол жаңғыру бірлестігінің қатысушылары біздің Шығыс Қазақстандағы танымал суретшілер және жас суретшілердің шығармалары ұсынылды. Көркем туындылары Арбатта және Максим Горький көшесі 59 мекенжайында ұсынылды. Одан кейін осы Жұлдыз мектебінің жас қатысушылары этнографиялық бұйымдардың натюрморт суретін салды. Одан кейін бисермен өз киіз үйіңді тоқы деген сияқты, одан кейін қазақ кілемінің ою өрнектері деген бірнеше шеберлік сағаттары ұсынылды. Енді Қасым Қайсенов көшесі 67 мекенжайында орналасқан Біз Қазақстан халқымыз экспозициясында бұнда осы облысымызды мекендеген шағын ұлттар мен ұлыстардың этнографиялық мұрасын дәріптелетін, рухани және мәдени мұрасынан сыр шертетін көптеген шаралар болды. Атап өтсек, тәжік ұлтының ұлттық асын әзірлеу дем шеберлік сағаты және дәм татуға мүмкіндік алдық. Одан кейін халықтық билерден шеберлік сағаттары көрсетілді. Одан кейін экспозиция жөнінде шағын экскурсиялар ұсынылды. Одан кейін викториналық сұрақтар қойылып, соларға жауап берілді. Енді Гүлжан ханым, жалпы музей қорықтың сол жағалық кешенінің жаңалықтарымен бөлісіп берсеңіз. Енді рахмет сұрағыңызға. Жалпысы біздің музей қорығымыздың сол жағалық кешені жылдан жылға жаңарып, келушілерін өзінің жаңалықтарымен баурауға тырысып жатыр. Біздің музей қорығымыздың директоры Тен Арсен Владимирұлы Еуропаға сапармен бар келген болатын да, атап өткенде Скансен музейіне сол еуропалық үлгіде біздің музейіміздің жанында өлкенің фаунасы деген бөлім бар. Сол
бөлімнің қарамағындағы қайваныттар бағын кеңейтуді іске асырып жатыр. Яғни қайваныттар бағын жаңғырту жұмыстары. Ол дегеніміз, өздеріңіз білесіздер, европалық елдерде, дамыған мемлекеттерде қайваныттар бағын табиғи ортаға жақындатады. Неге құрылым табиғи ортаға сай болу керек? Соған бізде өзіміздің талпынысымызды жасап жатырмыз. Вольерлерімізді кеңейтіп, сол арқылы қайуандардың табиғи ортадағы өмір сүру деңгейін жақындатуды көздеп отырмыз. Одан кейін тағы бір жаңалығымыз, бұл облыс әкімі Даниал Кенжетайұлының тікелей тапсырмасымен биылғы жылы музей қорығымыздың қызметкерлері сенбі-жексенбі күндері және демалыс күндері осы облысымызда мекендейтін ұлттар мен ұлыстардың ұлттық ойындарын, халықтық ойындарын ойнатып жатыр. Ол мысалы қазақтың асық ату, орыс халқының үлкен ойындары бар екен, лапта деген, гараткей деген, одан кейін қазақтың мысалы арқан тартуы, жаяу тартыс деген сияқты ойындары, одан кейін корей халқының ойындары бар, одан кейін Азербайджан қалтарына «Дени ночь» деп аталатын ойыны бар екен. Ойын ережесімен жалпы таныстыратын арнайы мамандар бар ма? Я музей қызметкерлері ойынның ережесімен таныстырады, және ойынның арнайы заттары дайындалған. Осы музейге келушілер, кез келген келушілер осы ойынмен ойнай алады. Ойынға әсіресе жастар, оқушылар, балалар өте қызығушылық танытып, қатысып жатыр. Одан кейін бізде зал қараушыларымыз бар ғой. Міне, зал қараушыларымыз сенбі-жексенбі күндері және демалыс күндері әрбір өздері қарап отырған залдағы, яғни ашық аспан астындағы музейдегі әрбір үйдің, мысалы қазақ үйінде қазақтың ұлттық киімін, орыс үйінде орыстың ұлттық киімін, татардың үйінде татар халқының ұлттық киімін киіп зал келушілерді қарсы алады. Сонымен қатар әрбір үйде ұлттық халықтық әндер ойналып тұрады. Одан кейін тағы бір ерекшелігіміз этнографиялық кешеннің аумағында әрбір халықтың өзінің шаруашылығына тән үй жануарлары мен құстары орналастырылған. Мысалы, қазақ қонысында жылқы, қамбарата біз жылқының бірі, қазақта өздеріңіз білесіздер, атқа міну мәдениеті біздің қазақ халқында ең алғаш рет қалыптасқан. Сондықтан да мұны жоғарғы Ертіс бойындағы халықтарда қоржын үй ағаштан қиылып салынған екі бөлмелі қазақтың қоржын дорбасы тәрізді үй бар, міне соның жанында жылқылар орналасқан. Сол сияқтыларда ереше атап өтуіміз керек. Жалпы әрбір ұлттың өзінің үйі бар, ол жақта жаңағы сол ұлттың мәдениетін таныстыратын өнерлері, тіпті сол ұлттың әндері орналасқан, сондай ойындарын ойнауға мүмкіндік бар, ұлттық киімдері, ұлттық нақыштағы жаңағы ыдыс аяқтары, жалпы мәдениетін таныстыру. Ой, мақсат? Мақсат, иә, облысымыз мекендейтін халықтарының рухани материалдық мәдениетімен таныстыру. Қол өнерін, музыкасын, тарихын, этнографиясын және ұлттық ойындарымен жақындату. Енді жалпы қалалықтарға осы сол жағалық кешеннен тағы қандай бір қызықты дүниелерді ұсынар едіңіз? Енді біздің сол жағалық кешенімізде көптеген қызықты дүниелерді ұсынуға болады. Соның ішінде еңірлерін атап өтейін. Бұл жақында ғана музей қорығымыздың коллекциясы қазақ кілемдерінің топтамасымен толықты. Этноауылдың кешенінде күмбез тәрізді үш көрме залы бар, көрме павильоны. Соның екеуінде қазақ кілемдеріне арналған көрме ұсынылған. Одан кейін біреуінде қазақтың ұлы ақыны, қазақтың бас ақыны Абай Құнанбаевқа арналған Абай әлемі деген көрме бар. Соған ұсыналамыз. Одан кейін міне алдымызда 1 маусым халықаралық балалар құқығын қорғау күні жақындап келеді. Міне осы күні бастау алатын ән салатын қала деген үлкен конкурстық іс-шарамыз бар. Оған кәсіби әншілер және кәсіби емес әншілер де қатыса алады. 1 маусым күні бастау алады. Барлықтарыңызды шақырамыз, қатысыңыздар, жүлдегер атаныңыздар. Іріктеу болады ма? Қалай, кез келген адам келіп қатыса берсе болады ма?
Бірінші іріктеу кезеңі, бұл негізінен Қазақстан дауысы сияқты ірі жобалар негізінде жүзеге асырылып отыр. Бірінші іріктеу кезеңі болады, іріктеу кезеңінен өткеннен кейін, одан кейін бірнеше кезең болады. Маусым айынан тамыз айына дейін аралықта жалғасады, тамыз айында қорытындылаймыз. Әрбір сенбі күні өткізіліп отырады. Енді әділ қазылар алқасынан біз Ертіс концерт ұжымның кәсіби мамандарын шақырып отырмыз. Жалпысы бұл жоба музей қорықпен Ертіс концерт ұйымымен бірлесіп жасалып отырылған жоба. Барлықтарымызды қатысуға шақырамыз. Бұғында жобаның ең бір тағы бір ерешелігі, жас ерешелігінде шектеу жоқ. Кез келген жастағы қала тұрғындары мен қонақтары қатыса алады. Еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін қатысуға мүмкіндік бар дейсіз ғой. Енді Гүлжан ханым, рахмет, осындай келіп өзіңіздің жаңағы музейдің алдағы уақыттағы жоспарларымен, жалпы жаңалықтарыңызбен бөлісіп айтып жатқандығыңызға, жалпы сұхбатымыздың соңында біздің арна көрермендеріне өзіңіздің бір ауыз тілегіңіз болса, таңғы тілегіңіз. Құрметті көрермендер, сіздерге арайлап атқан таңдарыңыз тек қана тыныштығымен келсін. Осы соңғы жылдардағы жағдайларға байланысты барлығымызға ең бір қажетті не ол зор денсаулық. Денсаулықтарыңыз мықты болсын, қолға алған жұмыстарыңыз тек қана табыспен бітсін, ойлаған арман тілектеріңіз жүзеге аса берсін. Рахмет көп-көп, Гүлжан ханым, алдағы уақытта да музейдің жұмысына толағай табыстар тілейміз, еңбектеріңіз жемісті бола берсін. Ал қымбатты көрермен, біз өзіміздің хабарымызды кезекті бейнебаяннан кейін жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Рахмет.